Қостанай облысында тұмау өршіп тұр. Жедел респираторлық вирустық инфекция жұқтырғандар саны күрт көбейді. Әсіресе балалар көп ауырып жатыр. Эпидемиологиялық кезең басталғалы облыс көлемінде 35 мыңнан астам адам ауырған. Мәселен, қаладағы нөмірі бірінші емханаға 46 мың адам тіркелген. Соның 25% инфекция жұқтырған. Емхана дәрігерлері профилактикалық шаралар өткізіп, 3600 адамға екпе егілгенін айтады. Алайда вирустық індет басылмай тұр. Облыс бойынша 14 жасқа дейінгі 21 мыңға жуық бала ауру жұқтырған. Биылғы жылы, өткен жылға қарағанда көбірек, екесе көбірек тіркеліп отыр вирустық инфекция. Ол мысалға былтырғы өткен жылда 8 мыңның көлемінде ауырған адамның саны тіркелген болса, биылғы жылда 10917 адамның саны тіркелді, соның 3146-сы балалар 14 жасқа дейінгі. Аймақта коронавирус дерті де асқынып тұр. Ковид жұқтырғандар саны соңғы 2 аптада 2 есе көбейген. Вакцина алған адамдар да ауырып жатыр. Қараша айында 48 адам ем қабылдаса, желтоқсан айында бұл көрсеткіш 108-ге ұлғайған. Ауыр халде жансақтау бөлімінде жатқандар жоқ. Дәрігерлер вакциналаушылардың күрт азайғанына алаңдаулы. Коронавирусқа қарсы күніне орташа есеппен 100-150 адам екпе салдырады. Облыс тұрғындарының 61%, яғни 363 мың адам егілген. Өңірде тұмау дерті де өршіп тұр. Соңғы күндері жедел жәрдем қызметіне жүгінушілер саны көбейген. Бүгінгі күнде 151 адам тұмаумен ауырып жатыр. Олардың арасында 20% балалар. Былтыр осы уақытта деген 3 адам ауырды. Қазір 151 адам